Президент ArcelorMittal Теміртау компаниясының жұмысын тексеруге пәрмен берді. Өндіріс орындарында апаттар жиілеп кетті. Өкініштісі соңғы жылдары оқыс оқиғалар тіптен қалыпты жағдайға айналып барады, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Мемлекеттік органдар қанша ескерту жасаса да ArcelorMittal Теміртауға тиесілі шахталар апаттан көз ашар емес. Енді еңбек қауіпсіздігінен бастап, кәсіпорынның техникалық жағдай, экологиялық талаптарын орындалуына дейін жіті тексерілетін болады. Нужно провести комплексную проверку предприятия. Кәсіпорынға кешенді тексеру жүргізу керек. Соның ішінде еңбек қауіпсіздігі мен барлық экологиялық норма талаптарының сақталуына мән берілу тиіс. Комбинаттың иесі техникалық жағдайды жақсартуға және жаңғыртуға жеткілікті дәрежеде инвестиция құйғанын анықтау маңызды. Бәлкім бұл жұмысқа шынайы баға беретін халықаралық компанияны тарту керек шығар. Мұндай қайғылы жағдай қайталанбау үшін барлық шара қабылдануы керек.